уәдеге беріктік мәселесінде мынау оқиғаны кездестіреміз. Бір кісі Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламмен кездесуге уәделесіп, бірақ оны ұмытып кетеді. Кейіннен 3 күннен кейін жаңағы уәдесі есіне түсіп, кездесетін жерге барған кезінде Мұхаммед пайғамбар алейхиссаламның өзін күтіп тұрғанын көріп, таңғалады, кешірім сұрайды. Міне бұл уәдеге беріктіктің үлкен бір үлгісі деп айтуға болады. Аманатқа беріктік, уәдеге адал болу, бұл әр мұсылман бойынан табылу керек қасиет. Тіпті жаңағы бір баланың өзін бір нәрсе беремін деп шақырса, мұсылман адам оны алдамай, бір нәрсе соны беру керектігі ескертіледі исламда. Сол себепті әр мұсылман үшін отбасы оған аманат, бала шағасы оған аманат, елі оған аманат, жері оған аманат, діні оған аманат, осы бар адами құндылықтар, бағалы қасиеттердің барлығы аманат, өмірі де оған аманат екенін көреміз. Өкінішке орай бүгінгі уақытта осындай бір аманаттарға қиянат жасайтын адамдарды да көріп жүрміз. Өз-өзін өлімге қию мәселесі бұл аманатқа жасалған үлкен қиянат деп айтуға болады. Сондықтан қандай жағдай болмасын, қаншалықты қиын жағдай болмасын, әр мұсылман бұндай қадамға бармауы керек, өз басына өлім тілемеуі керек, ұзақ өмір сүріп, әрі сол ұзақ өмірінде көп жақсылықты істермен жақсылықты істер жасауға тырысу керек.